Жахан жаңалықтарына да тоқтала кетсек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ассамблеясы коронавирус пандемиясына байланысты тергеу жүргізу жөніндегі резолюцияны қолдады. Қарар жобасын Еуроодақ ұсынған. Құжатқа сай вирустың пайда болуы мен оның халық арасында таралуы жіті зерттелмек. Сонымен қатар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының індетке қарсы әрекеттеріне де баға берілді. Айта кетейік, бұған дейін ақш президенті Дональд Трамп індеттің қауіп-қатерін елемеді деп халықаралық ұйымды сынға алған болатын. Бразилияда COVID-19 дендеп барады. Ел коронавирус жұқтырғандар саны бойынша 3-ші орынға шықты. Соңғы бір тәулікте инфекция 13 мың тұрғыннан табылған. Америкалық Джонс Хопкинс университетінің дерегінше дертке шалдыққандардың жалпы саны 271 мыңнан асады. 17 мыңы қайтыс болды. Сарапшылар вирус жұқтырғандардың саны 15 есе көп болуы мүмкін деген алға тартуда. Мамандардың айтуынша, қазір жан сақтау бөлімінде бос орын жоқ. Індеттен ең көп зардап шеккен Рио-де-Жанейро. Науқас санының көптігінен қаладағы ірі футбол стадионы уақытша ауруханаға айналған. Биліктің қолға алған шараларына тұрғындардың көңілі толмай отыр. Қытайдың Цилин провинциясында коронавирусқа шалдыққан науқастардың саны 40-қа жетті. Қазір Шулань қаласында карантин талаптары қатаңдатылды. COVID-19 індеті табылған тұрғын үй карантинге жабылды. Шаһарда халықты тексеру үшін қосымша зертхана орнатылған. Ал Бейжіңде маусым айының басында балабақшалар, мектептер мен университеттер ашылады. Жуырда қала тұрғындарына сыртта маскасыз жүруге рұқсат берілді. Алайда халық әлеуметтік арақашықтықты сақтауы тиіс. Үндістан коронавирус салдарынан ең ірі қаржы дағдарысына тап болды. Пандемия кезінде мұндағы өндіріс пен фабрикалардың 90% жабылып қалған. Кейбір мәліметтерге сәйкес, қазір елдегі жұмыссыздар саны 100 миллионнан асады. Салдарынан қылмыс деңгейі өршіп, азық-түлік дүкендері мен қоймаларға жасалатын шабуылдар тыйылмай тұр. Жағдай оңалмаса, биыл Үндістан экономикасы шамамен 4 миллиард доллардан қағылып, тағы 100 миллиондай адам жұмыссыз қалуы мүмкін деген болжам бар.